Армысыздар ағайын. Мен бүгін сіздерге тағы бір улы өсімдіктің бірімен таныстырамын. Бұл өсімдіктің аты клещевина деп аталады. Бұл да өте адам өміріне өте қауіпті өсімдіктердің бірі. Ең алдымен бұл өсімдік бір жылдық өсімдік болып табылады және өте әдемі әрі ірі болып келеді. Сырт келбеті өте әдемі болғандықтан бұл өсімдікпен аулаларды, скверлерді сәндеуге көптеп қолданып жүр. Жапырақтарының өзі формасы ерекше және өте ірі, әдемі, бір қарағанда пальмаға ұқсас келеді. Жалпы отырғызған жердің топырағы өте құнарлы болатын болса, бұл өсімдіктің бойы 2 метрге дейін өседі, үлкен тал сияқты болып өседі. Суды уақытылы беріп, жақсы қарайтын болса, өте жақсы болып өсетін өсімдіктердің бірі. Талға ұқсайды, үлкен болып кетеді. Ал егерде отырғызған жердің құнары нашар болса, онда бойы кішкентай болып өседі. Бірақ соның өзінде жапырақтары өте әдемі болып келеді. Ал күзде олардан домалақ түйіндер пайда болады, іріленіп. Сөйтіп, қыркүйек, қазан айларында қызара бастайды. Ал қураған соң оны ашсақ, түр-түсі кенеге ұқсас тұқымдар пайда болады. Осы тұқымдары өте қауіпті болып келеді. Өйткені улы токсинді рецинин атты адам өміріне аса қауіпті. Оның 4 түйірін жеген адам сеспе қатады. Ал адам ағзасына енген рецин мен рецинин ішкі дене мүшелерін ыдыратып жіберуге қауқарлы. Ең алдымен уланған адамның нерв жүйесі қатты зақымданады, асқазаны бүріп, тартып ауырады. Дер кезінде медициналық көмек көрсетілмейтін болса, адам өліп кетуі де әбден мүмкін. Бұл өсімдіктің жапырағын ұстағанның өзінде қолымызды сабындап жуымыз керек. Бұл өсімдіктің тұқымы арқылы бөлме гүлдерін ретінде горшокқа отырғызып үйде өсіруге де болады. Бірақ ол үйде өскеннің өзінде тұқымдары далада өскен сияқты ірі болмауы мүмкін, бірақ соның өзінде жапырағының өзін байқап ұстау керек. Жалпы жапырағында аса қатты у болмайды, бірақ сонда да міндетті түрде қолды жуу керек сабындап. Үйге өсірсе де бұл осы формасында әдем болып көрініп тұрады, пальма сияқтанып. Қалай болғанда да балалары бар үйге бұл өсімдікті аулаға да үйге де отырғызуға болмайды. Өйткені балалар кене сияқты тұқымын қызық көріп, қолына ұстайтыны айдан анық. Ең қызығы да осы өсімдіктен ең пайдалы май кастор майы алынады екен. Бұл май дәріханада ең өтімді әрі сұранысқа ие майлардың бірі екені белгілі. Бұл тұқымдарды бірнеше мыңдаған ыстық Цельсийде өңдеген кезде барлық зиянды токсиндер зарарсыздандырылып, пайдалы заттар ғана қалады. Оны арнайы орындарда ғана жасаған дұрыс, үй жағдайында жасамау керек бұны. Егерде ақпараттар пайдалы болған болса, лайк басуды ұмытпаймыз, комментарий қалдырыңыздар. Бұл өсімдіктерді қай жерде өсіп тұрғанын көрдіңіздер, жалпы үйде егіп көрдіңіздер ме, әлде бөлме гүлі ретінде, комнатный растение ретінде үйге ектіңіздер ме, осымен уланған жағдай естеріңізде бар ма? Негізі кішкентай балдар бұлмен көп уланып қалады. Сондай жағдайлар өте көп тіркелген. Осы өсімдікпен қандай да бір байланыста болған болсаңыздар, көрген болсаңыздар, өсіп тұрғанын комментарийға жаза кетіңіздер. Жалпы өсімдіктің түрлері өте көп, улылар да көп, бірақ оны ұстап, содан кейін қолды жууды ұмытып кететін болсаңыздар ғана ол зияны тиеді. Ал егерде балдар оны қолды жууды ұмытып кетуі мүмкін. Баласы бар үйге екпеу керек деп отырғанымыз сол. Ал үлкен адамдар улы екенін ескере жүргені дұрыс. Жалпы егетін болса гүлдердің түрі көп. Улы емес гүлдерді еккен жақсы реті келсе. Өйткені бұл гүлді өсіргенімен, әдемі түріне қарап өсіргенімен, оның зиянды жағын есепке алып, қатты назарда ұстау керек сияқты. Сондықтан есік алдына, аулаға пайдалы өсімдіктер еккен дұрыс. Әсіресе жалбызды еккен жақсы. Өйткені жалбыз көп өскен жерде ауасы да әдем болып тұрады. Өйткені иісі арқылы шыбындардың өзі келе бермейді. Жалпы жалбыздың да түрлері көп. Әсіресе қалай айтады
бір иісі өткір жалбыздар болады. Сол жалбыздарды еккен кезде оның шыбынды жолатпайтын қасиеті бар. Ал егерде чайный жалбыздар дегетін болсақ, оларға шыбындар келе береді, тіптен қона береді. Жалбыздың түрлері өте көп. Жалпы жалбыз сияқты, укроп сияқты жаңағы өсімдіктерді ексеңіздер, укроптың да иісі өте өткір болғандықтан, оған да шыбындар келе қоймайды. Әсіресе күздің кезінде олар өте тұқымдарын шашып, өте пайдалы болып тұрады. Осы укроптан шай демдеп ішетін болсаңыздар, адам денсаулығына өте пайдалы болып шығады. Міне мына суретте көрсетіліп тұрған мына қызылдары, бұл міне күзде қызару керек. Әлі осы кездің өзінде қып-қызыл бола бастапты. Жапырақтарын көрдіңіздер ме? Өте формасы өте әдемі болып көрінеді. Бір қарағанда декоративный әдемі көрініп тұрады. Бірақ әдемілігіне қарап, ұстап көріп уланып қалуы мүмкін балалар. Жалпы аулаға егетін гүлдер өте көп. Көздің жауын алатын неше түрлі өсімдіктер бар. Улы емесін алған дұрыс. Улы өсімдіктер өткенде де мен дурман деген гүлді көрсеттім. Ол да өте улы өсімдіктердің бірі. Мынау клещевина деген гүл. Бұл гүлдің де түрін жақсылап естеріңізге сақтап қалыңыздар. Сондықтан бұл гүлді аулаға екпегендеріңіз жөн деп айтатын едім. Жалпы өсімдіктердің пайдасы өте көп. Жалпы осы тіпті есіктің алдында өсіп тұрған жүзімнің жапырақтарының өзі адам денсаулығына өте пайдалы. Мен осы жүзімнің жапырақтарынан сіздерге келесі видеомда сол жүзім жапырағынан пайдасы туралы, одан не жасауға болатыны туралы